Мен бар ба, мына жерде былай көпшілік қосылады деп ойлаймын. Біз мына жерге сұрақ қоюға келген жоқпыз. Арыз жазып бізге ұсыныс айтуға келген жоқпыз. Біз оған айке, мына жерде сіз жаңа санитар деп отырсыз ғой. Бізге санитар дейтін ешкіміз, никто. Мемлекет басшысының өзі атазанға қол қойып тұрып халқына ант береді. Атазанда 29-шы бапта жазылған әр Қазақстан азаматы денсаулығын сақтауға құқығы бар деп. Дұрыс қой? Мен айна қатесіз айтып отырмын ғой. Мен денсаулығымды вакцина алып сақтайын ба, алмасып сақтайын ба, ол менің құқығым. Егер де менің денсаулығыма қатысты бірде бір нәрсе менің жұмысыма кедергі болмау керек. Бұл талап, халықтың талабы деп есептеймін. Вакцинация, егер әңгіме жоқ, мекеме басшысы жұмысшыларын денсаулығын ойлайтын болса, тест тапсыртатын болса, мекеме несепшотынан қарастырылсын. Бұл халықтың талабы, ешқандай ұсыныс емес, айке. Бұған халық қосылады деп ойлаймын. Бірінші, екінші, мына ауданның дәрігер бас дәрігері Шалабаева Гүлшат апамыз сол барша мекемелерге өзі қыдырып жүр. Ана фейберлікті бірдеңе сататын адам реклама жасап жүр, соғыса реклама жасап жүр. Тоқтатсын. Себебі менің денсаулығым, маған салынған вакцинация, мен өліп қалатын болсам, менің балдарыма Шалабаева сіз де әкім болмайсыз. Ата-ана болмайсыз. А менің денсаулығым сізге емес, Шалабаева емес, маған маңызды. Дұрыс қой? Сіздің денсаулығыңыз сізге маңызды. Менің денсаулығым маған маңызды. Білем, барлық басшылар отырған орны өздері үшін қымбат шығар. Ойлаған бала күні армандаған орындары шығар. Әкім болу, зам болу мысалға да. Бірақ олар үшін орны маңызды болса, біз үшін денсаулығымыз маңызды. Сондықтан айке. Барша мен мынандай мен видеоға түсіріп отыр ғой. Аудан мекеме басшыларына айтам. Сіздер отырған орын ертең біреудікі. Түгелін айтам, мына камераға түсіріп. Сіздің отырған орныңыз ертең күні біреудікі. Менің денсаулығым, менің бала шағамның болашағы ол менікі. Сонда мен солар үшін осы жерге ертең жұмысқа келмей қалсам да, балаларымды мектепке санитке кірмей қалсам да, мен дәл осы жерге өзім келіп отырамын. Мен үкімет мүмкін мені сүйреп апарып көрсеткісі келіп тұрған шығар. Аяғыммен бар деп мені зорлап жатыр. Бар, аяғыңа кірдім. Мен аяғыммен кірмеймін. Қолдарынан кетсе сүйреп апарып көрсеткісі мені. Айке, дәл сондай мен ашынғаннан айтамын. Бәрі түсініп отыр. Айке, ашынғаннан ашығады, ащы даусын дейді. Айке, сол халықтың міне бүкіл мекеме басшыларына айтамын. Сіздер жұмысшыларға сіздер қинап отырған шығарсыздар. Бірақ ойлаңыз, сол сіз қинап отырған жұмысшының артында қаншама бала шағасы бар. Қаншама бір үйдің Құдайдан сұрап алған жалғыз баласы сіздің жұмысшыңыз. Бір үйдің асыраушысы сіз зорлап отырған жұмысшы. Сондықтан мен сіздерге айтам, құрметті мекеме басшылары, ешқандай жұмысшыларыңызды зорламаңыздар. Қарсы шыға алмайсыздар ма басшылықтарыңызға қарсы? Жұмысшылар зорламаңыздар. Әрі себебі жұмысшылардың денсаулығы сіздерден жұмысшылар маңызды.